Сәлеметсіз бе, құрметті білім алушылар. Педагогика пәнінен бүгінгі жаңа дәрісіміздің тақырыбы педагогикалық әдеп, мұғалімнің этикасы және мәдениеті. Жоспарымызға сәйкес қарастырылатын мәселелер педагогикалық әдеп және мәдениет, педагогикалық шеберлік, педагогикалық техника және педагогтар қолдануға тиісті нұсқауларға тоқталатын боламыз. Сабағымыздың мақсаты педагогикалық әдеп пен шеберлікті зерттей отырып, оның талаптары мен міндеттеріне назар аудару болып табылады. Сабағымызды атақты педагог, жалпы педагогиканың негізін қалаушылардың бірі Ушинскийдің сөзімен бастағым келіп отыр. Ол педагогика теориясын қаншама жетік білгенімен, педагогикалық әдептің қыр-сырын меңгермейінше педагог ұстаздық шеберлікке қолы жетпейді деп айтып кеткен екен. Яғни, осы педагогикалық әдептің ұстаздың өмірінде маңыздылығына тоқталып өткен екен. Ендеше сабағымызды әрмен қарай жалғастырайық. Педагогикалық әдеп дегеніміз не? Педагогикалық әдеп дегеніміз бұл этика ғылымының бөлігі болып табылады. Және педагогикалық адамгершіліктің ерекшеліктерін зерттейді, педагогикалық еңбектегі адамгершіліктің ортақ қағидаларының жүзеге асырылуын қадағалайды және оның негізгі қызметтерін этикалық категорияларын қарастырады. Педагогикалық әдеп қай уақытта көрінеді деген сұрақ туындаса, онда келесіге назар аударайық. Педагогикалық әдеп тілдесу, қарым-қатынас жасау кезінде, сөйлесу икемділігінде, оқушылардың іс-әрекеттерін ұйымдастыру икемділігінде, өзін-өзі ұстай алу және талап ету икемділігінде, ескерту жасаған кезде, баланың мінез-құлқына баға берген кезде және мадақтау, жазалай білу икемділігінде дауыс ырғағында көрінеді екен. Келесі мұғалімнің мәдениеті мен шеберлігін анықтайтын белгілерге тоқталайық. Олар сыртқы келбет мәдениеті, өзін-өзі басқару шеберлігі, мимика және пантомимика шараларының мәнерлі негіздері және сөйлеу шеберлігі, шешендік қасиеті, дауыс дикциясы, интонациясы осылардың барлығы мұғалімнің мәдениеті мен шеберлігін анықтайтын белгілер болып табылады. Келесі мұғалімнің сыртқы келбет мәдениеті тоқталатын болсақ, мұғалімнің тұлғасы тік және еркін болу керек, ұқыптылық, жинақылық болу керек екен. Ал киім кисіне келетін болсақ, киім кисінде ұқыптылық, қарапайымдылық болу керек, түстік гармония, яғни өзіне жарасымды түстен киім кию керек, киімнің жас шамасына, сабаққа және яғни жұмысқа сәйкестігіне мән беруіміз керек, және сәндік дұрыс пайдалану, яғни сәндік бұйымдар, алқа, монша, сақина секілді бұйымдарды оқушының назарын аудармайтындай етіп дұрыс пайдалана білуіміз керек екен. Келесі грим, яғни бояну. Боянуды да дәл солай яғни оқушылардың назарын аудартпайтындай өзіне жеңіл бояну керек. Шаш үлгісі әдеттегі ұқыпты және жинақы болу керек. Келесі мимикасы мен пантомимикасына тоқталатын болсақ, мұғалімнің мимикасында өз-өзіне сенімділік, сабырлылық және сөйлескендегі көзқарасының әңгімелесушіге бағытталуы, эмоциялық мәнерлілігі және бет әлпетінің айтар ойға сәйкестігі болу керек екен. Ал пантомимикасы жест, яғни табиғилығы, жүрістің ритмикасы, жеңіл айқын болуы және қозғалыстың еркін болуы, қозғалыста селқостықты болдырмау және әр уақытта сергек тұру және шусыз отырып тұру болып жатады екен. Келесі мұғалімнің сөйлеу мәдениетінің маңыздылығына тоқталып өтейік. Сөйлеу мәдениеті дегеніміз бұл ауызша сөйлеудің жалпы тіл мәдениетіне қойылатын талаптармен қатар өзіне тән формалардың сақталуы болып табылады. Мұнда ең бастысы алдында отырған 30 баланы айтып жатқанына сендіре білу, көңіл күйін айтқызбай ақ түсіну және дер кезінде көмек көрсету, яғни бұл қасиеттер мұғалім үшін аса маңызды дүние болып табылады. Бұл нормада сөйлеу үлгісіне сөздерді дыбыстау, сөздің сазын келтіріп айту тәртібін айтады. Және шебер мұғалім үшін ең бастысы ол кіммен болса да тіл табыса алуы, үйде және достарының қасында да ұжымда болсын жағымды атмосфера тудыруды білдіреді. Педагогикалық техникаға тоқталайық. Педагогикалық техника дегеніміз педагогтың бойындағы тәрбиеленушіге ықпал жасайтын икемділіктер кешені болып табылады. Оларға жеке-жеке тоқталатын болсақ, столдың артында тұрып сабақ түсіндіруге болмайды, отырып сабақ түсіндіруге мүлдем болмайды. Және қол айқастыруға болмайды, әр оқушының көзіне қарап сабақ түсіндіру керек, және дұрыс және мәнерлі сөйлеу икемділігі, яғни оның ішінде атап өткенімізде сөйлеу мәдениеті, оның эмоционалдық мінездемесі жатады, және тағы да атап өткенде жест, мимика, пантомимиканы дұрыс қолдана білуі, өзінің психикалық жағдайын, сезімдерін, көңіл күйін басқара алу икемдігі, яғни мұғалімнің көңіл күйі болмай қалған жағдайда оның алдын алу шараларын ұйымдастыру болып табылады, және өзін өзі сырттай көре алу икемділігі, яғни осылардың барлығы педагогикалық техника болып табылады екен.
педагогикалық әдептердің белгілері, педагогикалық әдептердің белгілеріне ілтипаттылық, сенім, әділдік, төзім және сабыр сақтау жатады. Және соларға жеке-жеке тоқталайық. Ілтипаттылық, яғни әдетте оқушылар өздері жақсы көретін мұғалімдермен оларға дауыс көтеріп сөйлесе де көңілдеріне ауыр алып қалады, иә? Яғни дауыс көтеру, жазықсыз жазғыру, әділ қойылмаған баға ғана емес, мұғалімдер көзге ілмей өтініштерін құлықсыз жүрдім барын тыңдаса да, ең болмағанда қастарына жақындап көңіл аудармаса да ренжіп қалады. Яғни осы нәрселерді алдын алу үшін мұғалімде ілтипаттылық болу керек екен. Екінші сенім. Макаренконың пайымдауынша қателесу қауіп төніп тұрса да, мұғалім оқуда болсын, тәлім тәрбие жұмысында болсын, оқушыларға өзінің батыл-батыл ойларымен ықпал жасауы қажет. Балалар өздерінің күштері мен мүмкіндіктерін толықтай шамалай алмайды. Сондықтан олар ересектердің бағасына, әсіресе өздеріне деген артық сенетін мұғалімнің бағасына сүйенеді екен. Келесі әділдік. Мұғалімнің қандай қасиеттерін бағалайсыз деген сауалға оқушылар көбіне әділдігін деген жауап қайтарды. Яғни бұл күнделікті өмірде де бар нәрсе. Егер мұғалім әділ болғанының үстіне әділдігі мол, көңілді, жайдары болса, мектепте одан беделді адам болмайтыны анық білгенім. Мұғалімге әділетсіз деген ат оның тек әділетсіз болғанын ғана емес, сонымен қатар оқушылармен жұмыс барысында әдеп сақталмауына да таңғалуы мүмкін. Және мұғалім оқушыларға тек қана әділ ғана қарап қоймай, соған қоса өз ісінің дұрыстығына иландыра білуі қажет. Бұның өзі педагогикалық, яғни педагогтың шеберлігін табады екен. Мұғалім ар-ұяты кіршіксіз болса, оқушылар оның кез келген қатесін кешіреді. Яғни керісінше мұғалім әділетсіздік жасап жалған мінез көрсетсе, оқушылардың көңілдері қалып, араларының салқындауына осыдан басталады екен. Төртінші сабыр мен төзімділік. Яғни мұғалімнің педагогтік әдемі әлемі үшін бұл қасиеттердің маңызы үлкен және тіпті көп жағдайда шешуші мәні бар. Яғни бұл әрине өртеніп жатсын, күйіп жатсын мұғалім еш нәрсеге ашаланбауға тиіс деген сөз емес қой. Яғни ондағы жағдайларға оған өзін ақылға жеңдірмей болмайды. Яғни мұғалім өзінің көңіл күйі жоқ болса, немесе оқушылар мұғалімнің қытығына тиетін нәрсе жасаған жағдайда ашуға бой алдырмай, яғни ақылға жүгінуіміз керек екен. Және ашу үстінде ешқандай шешім қабылдамау керек. Сабырлылық, өзін-өзі ұстай білушілік сияқты қасиеттер ұстаздың белсенді құрамы болуы тиіс екен. Қай кезең болсын, қай дәуірде де болсын, адамға білім мен тәрбие беруде асқан мұрат жоқ. Ұстаз ұрпақ тәрбиелеп өсіруші, қоғам сенген адам. Ұстазы құрмет, қызметтің қыры мен сыры мол. Мұғалімдердің қызметінде кездесетін дидактикалық қиындықтардың көбірек орын алатыны мыналар. Олар дарынды балалар мен үлгермейтін оқушылармен жекелеп жұмыс істеудегі қиыншылықтар, оқушылардың оқу әрекетін, дағдыларын қалыптастыруда қиындықтар, оқыту процесінде оқушылардың танымдық әрекетін, логикалық ойлау қабілеттерін қалыптастыруда қиындықтар, осылардың барлығы мұғалімнің қызметіндегі дидактикалық қиындықтардың түрлері болып табылады екен. Келесі педагогикалық тактика. Бұл педагогикалық әдепте әрбір нақты жағдайға оқушыларға әсер етудің тиімді құралы болып табылады. Барлық жағдайда барлық педагогтар қолданатын нұсқауларға тоқталатын болсақ, олар адамдық қадір-қасиетті құрметтеу, яғни оқушыны сөзбен де, көзбен де оның қадір-қасиетін қорламау, керісінше оларды сүйемелдеу, көтермелеу, дамыту болып табылады. Енді екіншіден ықпал жасау шамасы. Ол шамалап кінәлайды, яғни шамалап мақтайды, кейісті тоқтатады, әзілді тез жейді және әр сөзді қашан айтады деп дөп басып белгіледі екен. Келесі шешімге келу, ол ең жақсы шешім, бұл байсалды шешім болып табылады. Яғни ашу бұл насихат кеңес, және жаңа атап өткенімізде ашуды жеңе білуіміз керек және алдын алуымыз керек екен. Және көңілі қалдырма, бұл көңілі қалдырма мұғалім мен оқушы арасындағы психологиялық кедергі болып табылады. Келесі оқушымен жеке әңгімелесу кезіндегі мінез құлқы, яғни оқушымен жеке сөйлесу бұл мұғалімнің шеберлігінің көрсеткіші болып табылады. Және ондай әңгімеге сабақтан кейін дайындалмау керек. Яғни жеке әңгімелесу кезінде оқушының жағдайына енуі, оны түсіне білу қабілеті, осының барлығы мұғалімнің шеберлігінің көрсеткіші болып табылады екен. Білімді бағалау, жақсы баға, объективті баға, яғни оқушылардың сөзімен айтқанда әділ баға, әділ бағалауымыз керек. Көңіл күйі, егер көңіл күйіңіз нашар болса, яғни мұғалімнің көңіл күйі нашар болса, оны табалдырықтан тыс тастау керек. Оқушылар алдында мұғалім қалай болғанда да тек қана жайдары, қайратты және көңіл күйі көтеріңкі болуы тиіс. Педагогтық кәсіптің қыр-сыры осында екен. Яғни мұғалім сыныпқа келгенде қандай көңіл күйде болса, ол оқушыға міндетті түрде әсер етеді екен.
Және соңғы әзіл, тапқыр сөз. Яғни, өзі әзілді сүйетін тапқыр сөзді мұғалім мен оқушылар ықыласты араласады. Және тіпті оның қателіктерін де кешіріп кетеді екен. Педагогикалық шеберлік тек қана мұғалімнің жалпы, жан-жақты әдістемелік сауаттылығы ғана емес, ол әр сөзді оқушыларға жеткізе білуі, олардың толық қабыл алуы болып табылады. Ұстаздық шеберлік бұл мұғалімнің өмірге көзқарасы, оның идеалдық нанымды, моральды бойына сіңген адам екендігі және пәнді жетік білген, ойын толық жеткізетін, оқушылардың бойында әдеп, әдет, дағды сияқты моральдық нормаларды сіңіре білгендігі және оқыту мен тәрбиелеудің әдіс тәсілдерін меңгерген, білген қызықты да тартымды өткізе алатын, педагогикалық әдеп пен талантты ұштастыра алатын адам ғана шеберлікке, яғни ұстаздық шеберлікке ие болады екен. Педагогикалық этиканың маңыздылығын сонау ғасырлардан білген әл-Фараби, нағыз тәрбиеші ұстаз бойында 12 тума қасиет болу керек деп педагогикалық әдептің қыр-сырына тоқталып кеткен екен. Олар өнер білімге құштарлығы, мүшелері мүлдем мінсіз, жаратылысынан өзіне айтқанның бәрін жете түсінетін, өз істеген, көрген, түсінген және аңғарған нәрселердің бәрін жадында сақтайтын, алғырда аңғарымпаз болу керек және өткір сөз иесі және ойына түйгеннің бәрін анық бере алатын, тағамға, ішімдік ішуге, сыр сұхбат құруға қанағатшыл, жаны асқақ және ар-намысын ардақтайтын, жаратылысынан игі істерге ынтызар, әділеттілігі мен әділеттілігі сүйіп, әділетсіздік пен озбырлықты жек көретін, жақындарына да, жат адамдарға да әділ, пасық адамдарға мүлдем рақымсыз болатын, қорқыныш пен жасқану дегенді білмейтін батыл ержүрек және бойына туа біткен 12 қасиетке ие болатын бұларды бір-бірімен сәтті ұштастыра алатын адам нағыз ұстаз еткен деп әл-Фараби айтып кеткен екен. Ғабит Мүсіреп оқушы жастардың ең сенімді ұстазы, сыр жасырмай ашық айтатын адамы мұғалім болып табылады. Яғни мұғалімнің тағы да оқушылар үшін, оқушылардың жалпы өмірінде қарым-қатынасында маңыздылығын айтып кеткен екен. Келесі Александр Македонский, мен өзімнің ұстазыма әкемнен кем қарыздар емеспін. Әкемнен өмір алсам, ал Аристотельден өмірімді жақсы өткізу туралы білім алдым деген екен. Ушинский, егер мұғалім өз бойына іс пен шәкірттене деген сүйіспеншілікті біріктірген болса, ол кемел ұстаз деп айтқан екен. Ал Сухамлинский, мұғалімдік мамандық бұл адам тану, адамның күрделі және қызықты, шымшытырлығы мол жан дүниесіне үміле білу болып табылады. Педагогикалық шеберлік пен педагогикалық өнер ол даналықты жүрекпен ұға білу болып табылады деп мұғалімдік мамандыққа сипаттама беріп кеткен екен. Бүгінгі дәрісіміз осымен тәмам. Дәрісімізге қатысты тағы да қосымша мәліметтерді көрсетілген кітаптардан, яғни көрсетілген оқулықтардан ала аласыздар және көрсетілген сілтемелерге өтіп қосымша мәліметтерді ала аласыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.